Былтыр тұтынушылардың құқтарын қорғау органдарына ақтөбеліктерден 2000-нан аса өтініш түскен. Оның бір қатары сатып алушылардың пайдасына шешілді. Кейбір күрделі деген істер тіпті сотқа жіберілді. Тілші тарқатады. 35 миллион теңге. Бұл өткен жылы облыстағы тұтынушылардың пайдасына өндірілген қаржы көлемі. Жалпы тұрғындардан түскен арыз шағым көлемі 3 есеге артқан. Мамандардың айтуынша өтініштің басым көпшілігі бөлшек саудаға қатысты болып отыр. Осы 14 күн ішінде тауарды жаңаға қайтарудан бас тартқан өтініштер 166 өтініш тіркелді. Және де көп кездесетіні сапасыз тауарларды сату. Және соны енді сапасыз тауар сатылған жаңағы жағдайда сатушылар оларды ауыстыруға немесе ақшаларын қайтарып беруге асықпайды. Осы кезеңде де тұтынушылар тарапынан наразылығы білдіріп, осындай департаментке хабарласқан 173 өтініш тіркелді. Қалғандары енді өтініштер бұл көбінесе мына кеңес алу мақсатында хабарласады. Осы жаңағы бөлшек саудасына қатысты. Мұнан басқа тұрмыстық қызметтер саласына қатысты 200-ден аса өтініш түскен. Осы ретте тұтынушылардың құқығын қорғау мақсатында өңірде қоғамдық бірлестіктер белсенді жұмыс істеп келеді. Олар 300-ге жуық өтініштің оң шешілуіне ықпал еткен. Айтпақшы, былтыр еліміздің тұтынушылар құқықтарын қорғау жөніндегі бас комитеті қазақстандықтар арасында сауалнама жүргізді. Нәтижесі сол, тұрғындардың кейбір қызмет түріне көңілі толмайды. Қанағаттанбаудың ең жоғары көрсеткіші бұл 26% медициналық қызметтер саласына ие. Осы саладағы жағдайды қарастыра отырып, тұтынушы медициналық мекемелердегі кезекке риза емес екенін атап өткен. Сондай-ақ тұтынушы жедел жәрдем жұмысына тек мемлекеттік клиникаларда емес, тек жекеменшік клиникаларда да риза емес, бірақ соңғысы ақылы негізде қызмет көрсетеді. Респонденттерден қанағаттанбаудың осындай жоғары пайызын алу әлемдегі жағдайға және жоғары жүктемеге байланысты болуы мүмкін. Екінші орында қанағаттанбау дәрежесі 26%, бұл интернет провайдерлердің қызметтері саласына қатысты. Сондай-ақ тұрғындар қалалық қоғамдық көліктердің қызметіне де риза емес. Түптеп келгенде бұл да тұтынушының пікірі екенін ескерген жөн. Мамандар тұтынушы құқығы бұзылған жағдайда Егопортал арқылы немесе e-tutnushi.kz бірыңғай ақпараттық жүйесі арқылы өтініш беруге болады дейді. Дархан Мектепбай, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.